2013 жылы облыс әкімінің қаулы шықты, осындай дін мәселесін зерттеу орталығы құрылу жөнінде. Сонымен 2014 жылы январ айынан бастап қабылдана бастады ғой қызметкерлер. Бірінші орталық басшысы Тарар Абуов қабылданды, одан орынбасар қабылданды, Жанар Алтынбасова. Одан кейін сонымен үшінші болып мен қабылдандым. Біз февраль айында қабылдандық, февральдің бас жағы енді. Содан біраз уақыт, бірінші құрылған уақытта да шамалы қиындықтар болды ғой енді. Отыратын жеріміз жоқ болды, орындықта. Содан біз бір жеке бір кәсіпкердің офисінің жаңағыдай намазханасында отырдық. Кәдімгідей енді намаз оқуға арналған жер ғой. Жаңағыдай кілем төсеп тастаған, ішіне жаңа аяқ кіреміз, немен жаңа аяқ киімсіз кіреміз ішіне. Одан жаңағыдай бәрімізге бір ноутбук бар. Ол да жаңа басшымыздың ноутбугі жеке. Сонымен жаңағыны отыр бәріміз кезек-кезек сонымен жазамыз ғой енді. Ол былай жіберетін мекемелерге хат арқылы жіберетін біздің мемлекеттік бланкімізде жоқ. Сонымен қолмен қол апарып береміз жаңағыны. Почта деген жоқ. Сонда да былай қызметтік көлік жоқ. Соны менің жеке машинам бар, көлігім бар. Сонымен бәріміз мініп алып соны жібереміз. 5-6 адам біз өзіміз. Кейін құрылдық қой, 5-6 адам болдық. Одан кейін жеңіспектер келді. Сол бәріміз сол машинаға мінгесіп, топырлап мініп аламыз да сонымен барамыз. Мекемеде кіргізбейді. Енді өйткені бір сол кездерде бір осы жат ағымдардың белең алып отқан кездері ғой енді. Мемлекеттік бюджеттік мекемелерге барсақ, ой жоқ, біз молда шақырған жоқпыз деп. Қазір облыста бірден бір мекемеміз ғой, дін мен діннің саясатын, мемлекеттік дін саясатын жүргізетін облыстағы. Осылы жұмысымыз жандана берсін дейміз. Берекетті болсын, қызметкерлеріміз ұлғая берсін, көбейе берсін демекпін.